Армысыздар, эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мейірлан Алтынбек. Оқу жылы басталып кетсе де, білім ордаларында жөндеу жұмыстары біткен жоқ. Бұған қаржының кешігіп бөлінуі себеп дейді қалалық білім бөліміндегілер. Биыл мектептердің кеңес заманынан қалған ескі қоршаулары жаңартылып, кейбірінің ауласы жарықтандырылатын болады. Гүлвира Сетянова жалғастырады. Нөмірі 6-шы мектепте биылғы жазда терезелер пластикке ауыстырылды. Үш қабаттағы барлық терезені жаңарту үшін бюджеттің 32 миллион теңгесі жұмсалған. Білім ордасындағы жөндеу бұнымен біткен жоқ. Енді мектептің айналасы қоршалып, қыста шатырдан қар мен мұз түспейтіндей төбеге темір кедергілер бекітілуі тиіс. Қаржы кеш бөлініп, бұл шаруа енді ғана қолға алынып жатыр. Біздің қаражаттың бөлінуіне байланысты біз негізгі сабаққа дейінгі жұмыстарымызды бітіріп алдық та, енді жаңағы сабаққа ешқандай қатысы болмаған жерлердің барлығын кейінге қалдырып, енді бастап жатырмыз. Төбені талапқа сай етіп жарақтандыру 800 миллион теңгені қажет етеді. Ал мектеп ауласының қоршауын жасап, оны орнату үшін 4 миллион теңге бөлінген. Тендерді ұтып алған компания келесі аптаның басында іске кіріспек. Мектептің жанында бізге талапқа сай емес қоршау жоқ, бізде сондықтан да кәдімгі жаңағы санитарлық талапқа сай енді қоршау басталады. Қазіргі таңда бұрынғы өзінің қоршауымен тұрған. Нөмірі 11-ші мектепте де құрылыс жұмыстары әлі күнге дейін бітпеген. Мұнда еңбек пәні өтетін шеберхана күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Бұдан бөлек бастауыш сынып оқушылары оқитын нысанның есік алды абаттандырылып, дәретхана бөлмесі жөнделеді. Қалада осы жазда 675 миллион теңгеге 40 мектеп күрделі жөндеуден өткен. Жақында қосымша 275 миллион теңге бөлінді. Енді ағымдағы жөндеу басталады. Бұл ағымдағы жөндеу негізінен 90% жаңағы мектептің қоршаулары, және былтырғы жылы санпинде өзгеріс болды. Мектептің жаңағы крышасында снегодержатель болу керек. Соған байланысты сол сметамен қазір текущий ремонтта жүргізіліп жатыр. Осы текущий ремонт бойынша 120 миллион тағы да экономия шықты. Сол экономияға қалған мектептердің қазір қоршауларын жөндеуге қазір ұсынып отырмыз. Сол осы мақсатта биылғы жылы, осы 2016 жылы барлық мектептердің қоршаулары түгелмен жаңалады. Бұдан үнемделген ақша 41 мектептің ауласын жарықтандыруға жетеді. Білім беру мекемелеріндегі барлық жөндеу жұмыстары жоспар бойынша 30-шы қарашаға дейін аяқталуы тиіс. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Сергей Калашников, Тәулік. Қаладағы нөмірі 51-ші гимназия маңына жаяу жүргіншілерге арналған жол салынып жатыр. Құрылыс жұмыстары кеше түс қайта басталған. Жұмысшылардың айтуынша, құрылыс жұмыстары келесі аптаға дейін созылуы мүмкін. Қалалық тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы Жұлдызбек Бесенбеннің айтуынша, бұл маңдағы жол күрделі жөндеуден келесі жылы өтпек. Биыл тек жаяу жүргіншілерге арналған жол салынады. Құрылыс жұмыстарын Строй корпорация Медин ЖШС жүргізіп жатыр. Естеріңізге сала кетейік, апта басында гимназия оқушыларының мектепке балшық кешіп барып жүрген туралы айтқан болатынбыз. Жұлдызбек Бесенбин аумақтың 1-2 күнде жөнделетінін айтып уәде берген еді. Қарияларды ардақтайық. Бүгін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев облыс ардагерлерімен кездесті. Халықаралық қарттар күніне орайластырылған шараға 50-ге жуық қария жиналды. Барлығы да өңірге танымал. Ұстаздар, дәрігерлер мен қоғам қайраткерлері де бар. Толығырақ Жанар Датқызы баяндайды. Қариялар қамқорсыз қалмайды. Өңір басшысы Бердібек Сапарбаев салтанатты шараға жиналған ақсақалдардың әр қайсысымен қол алысып, хал жағдайын сұрады. Кейін барлығы да мерекелік дастарханға жайғасты. Қарттарды алтын қазынаға теңеген облыс әкімі жастарды, үлкендерді сыйлауға шақырды. Сіздер ұлтымыздың, еліміздің дәстүрін сақтап, соны ұрпақтан ұрпаққа жалғастырып, соған өздеріңіздің мынау қазіргі денсаулықтарыңызға, жастарыңызға қарамай үлкен қоғамдық жұмыс атқарып жүрген ағалар менен апаларсыздар. Бекерден бекер айтпайды ғой, сіздер біздің енді үлкен алтын қазынамызсыздар. Сіздерде үлкен адамның бойындағы адами капитал бар. Облыста Ахат Мырзалинді танымайтын адам кем деген? Ветеринар дәрігері, Темір ауданының әкімі, облыс әкімінің кеңесшісі мен облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы қызметтерін атқарған. 68 жастағы Ахат Ахметұлы қазір Нұр Отан партиясы қалалық филиалы төрағасының бірінші орынбасары. Жұмыстан тыс уақытын немерелеріне арнайды. Дұрыс тәрбие беріп, ақыл өсиетімді аямауға тырысамын дейді. Ұрпақтардың жалғастығы дейді. Қазіргі қызмет жасап отырған азаматтар, бұрынғы қызмет жасап кеткен азаматтардың еңбектерін елеп,
осылай бірге мінекей құрметтеп жатқандарына біз мың да бір рахмет айтамыз. Кезінде мынау балдарымызға көрсете алмаған жаңағы көңіл бөле алмаған уақыттарымызды осы мына немерелерге аударып жатырмыз. Солардың оқуы, солардың әлгі тәрбиесі, солардың жағдайы, соның барлығын қазір біз енді көбірек көңіл бөліп жатырмыз. Бұл да жалпы біздің қазақтың өзінің ғана тәрбиесінде мына балдарды балдар әке шеше жас кезде ана немерелерін ақсақалдардың алып тәрбиелейді. Мен өзі дұрыс нәрсе екен. Салтанатты жиынға мерейлі отбасы республикалық байқауының жеңімпаздары Нұсқабаевтар отбасы да келді. Залға жиналғандардың барлығы да өңіріміздің көркейіп, рухани дамуына үлес қосқан жандар. Шара жергілікті өнерпаздар әзірлеген мерекелік концертке ұласты. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. 0-1. Кеше Қобыланды Батыр атындағы орталық стадионда өткен матч осындай есеппен аяқталды. Еуро 2017-21 жасқа дейінгі футболшылар арасында Еуропа біріншілігінің іріктеу тобында Қазақстан жастары құрамасы ағылшындарға есе жіберді. Еуро 2017-21 жасқа дейінгі аяқдаушылар арасындағы кәрі құрлық біріншілігінің топтық іріктеу шеңберінде Қазақстан жастар құрамасы өз алаңында ағылшындық әріптестерін қабылдады. Кеше Қобыланды Батыр атындағы орталық стадионда өткен матч 0-1 есебімен қонақтардың пайдасына шешілді. Ойынның 6-шы минутында Лестер Сити клубының жартылай қорғаушысы Демарай Грей салған жалғыз доп қонақтарға жеңіс сыйлады. Қазақстандық жанкүйерлердің тартысты ойын күткені рас, алайда Англия жастар құрамасы шеберліктің жоғарғы деңгейін көрсетіп, жасыл алаңда үлкен басымдыққа ие болды. Біздің құрама қорғаныста сауатты ойнап, қарымта шабуылдарға ғана үміт артты. Әйтсе де қарымта шабуылға нүкте қоятын жылдам әрі тәжірибелі ойыншының жетпегені көзге көрініп тұрды. Ойын барысында берілген 4 сары қағаз да біздің ойыншыларға тиесілі. Жанкүйерлер кезекті матчта жеңіс күтетіндерін айтты. Матч жақсы өтті, бірден өл өтіліп қалдық өкінішке орай, бірақ келесі Норвегиямен ойнайтын болсақ, сонда ұтады деген үміт күтеміз, бұйыртса иншалла. Бізде енді атака жетіспейді, атака жағы кішкене нашарлау болып қалды, ал былай защитамыз жақсы біздің. Жақсы ойын өте жақсы өтті, өте жақсы деңгейде. Жақсы ойнап жатыр бірақ Қазақстан мен Англия, бірақ бірден өл өтіліп қалды, сол жері қиын болды. Біз болельщиктер жақсы болды, бірақ енді ағылшындар ресми мақтап бізге жылдамдық жетіспейді. Жылдамдық мүмкін футболшылар мысалы байқадыңыз ба? Ағылшындар футболшылардың аяқтары ұзындау. Матч жақсы болды, негізі біздің құрамаға кәсіпқойлығы жетіскен жоқ. Біздің деңгейіміз төмен Қазақстан құрамасын. Былай матч жақсы болды, бірақ 1-0 нәтиже жаман емес бізге. Әдеттегідей матчтан кейінгі баспасөз мәслихатында бапкерлер пікірлерімен бөлісіп, тілшілердің сұрақтарына жауап берді. Безусловно, матч он сам по себе выдался тяжелым. Әрине матч біздің жігіттерге оңайға соқпады, ашық ойнауға мүмкіндік болмады. Қорғанысқа ғана мән бердік, тек қарымта шабуылдарға ғана үміт арттық. Бірақ бізге шабуылды сауатты аяқтай алатын орындаушы жетіспеді. Қарсылас команданың әр ойыншысын жекелей алғанда да шеберліктері біздің құрамаға қарағанда басымырақ болғаны сөзсіз. Бізге жалпы жетіспегені тәжірибе мен жылдамдық. Норвегия командасымен кем дегенде тең түсуге тырысамыз. Бастапқыда матч қиынға соғады деп ойладық, алайда тез соғылған гол күмәнімізді сейілтті. Біз алаң қожайындарының қорғаныстан бірден қарымта шабуылға көшуінен қауіптендік. Дегенмен, ойынға қарасақ, жалғыз гол осындай матчтарға аздық етеді. Ұнағаны стадиондағы ерекше атмосфера. Айта кетейік, кешегі ойыннан кейін Англия құрамасы өз тобында 17 ұпаймен көш бастап келеді, ал Қазақстан бұрынғыша 4-ші орында. Еске сала кетейік, Еуро 2017 турнирінің іріктеу кезеңі аясында жастар құрамамыз Норвегия командасын қабылдайды. 11 қазанға жоспарланған матч кешегідей Қобыланды Батыр атындағы орталық стадионда өтеді. Мейірлан Алтынбек, Алексей Оразов, Тәулік. Малгеждар Бөгенбаев атындағы Ақтөбе заң институтының мамандары бүгін нөмірі 26-шы орта мектептің оқушыларымен кездесті. Балалар мен ұстаздардың құқықтық сауаттылық деңгейін арттыру мақсатында дәріс оқып, бейнероликтер көрсетті. Құқық қорғаушылардың айтуынша, қазір балаларды зорлау ең өзекті мәселелердің біріне айналған. Қазіргі қоғамның қасіретіне айналған балаларды зорлаудан сақтану шаралары бүгін номері 26-шы орта мектепте талқыланды. Малкеждар Бөкенбаев атындағы Ақтөбе заң институтының мамандары жоғарғы класс оқушыларына зорлық-зомбылықтан қорғану жөнінде дәріс оқып, арнайы бейнероликтер көрсетті.
В ежегодном докладе Республики Казахстан по итогам 2015 года эта проблема признана особо актуальной. Өткен жылдың көрсеткіші бойынша кәмелеттік жасқа толмағандарға қатысты зорлық-зомбылық ең өзекті мәселе деп табылды. Өкінішке орай елімізде балалар зорлығы апта сайын тіркелуде. Тек физикалық немесе жыныстық емес, моральдық, психологиялық немесе экономикалық зорлықта болуы мүмкін. Біз ай сайын қала мектептерінің мұғалімдері, оқушылар мен ата-аналардың құқықтық сауаттылықтарын арттыру мақсатында кездесулер өткізіп жүрміз, тегін кеңестер береміз. Мамандардың айтуынша, балалар арасындағы зорлық-зомбылық өңірімізде азаймай отыр. Бүгде адамдармен қатар ата-аналар мен туыстары тарапынан да кәмелетке толмағандарға зорлық жиі көрсетіледі. Бұл қасіреттің өршуіне әлеуметтік желілердің үлесі зор. Педофилия деректерінің артуы да құқық қорғаушыларды алаңдатып отыр. Утверждают, что наши дети подготовлены, что они безопасно себя чувствуют. Мы не можем. Өздерін қорғауға балаларымыз дайын емес. Оларды кішкентай кезінен бөгде жандармен сөйлеспеуге, отбасы құпияларын ешкімге айтпауға үйретуіміз керек. Өткен жылы қаладағы Абай даңғылының бойындағы балалар алаңында мамандар зерттеу жұмыстарын жүргізді. Балалардың қасына танымайтын жандар келіп, оларға ойыншықтар берді. Кейін өздерімен кетулерін ұсынды. Білесіз бе, олардың 90% бөгде жандарға еріп кетті. Ең қорқыныштысы осы. Ата-аналар балаларына ең жауапты жан. Кешкі сағат 10-нан кейін көшеге шығуға тыйым салулары керек. Зорлық-зомбылықтың бірнеше түрі бар. Психологиялық кемсітушілік, физикалық зорлық-зомбылық, бопсалау, кемсітушілік. Мұның барлығы тек ересектердің ғана емес, оқушылардың өз замандастарының да тарапынан жасалады. Я считаю, что небезопасно находиться на улице. Қазір қорқынышты әлеуметтік желіден де көріп жүрміз, неше түрлісін және әр баланың қолында ұялы телефон болуы шарт деп ойлаймын. Себебі қиын жағдайда көмек сұрау үшін. Бүгінгідей дәрістер жиі өткізілуі тиіс. Да, бывает, на улице, когда проходишь, бывают такие ситуации, когда кто-то... Көшеде келе жатқанда бірнеше ересек немесе өзің қатарлы жігіттердің өзіңе қарап тұрғанын көріп, жүрегің қысылатын кездер болады. Қорқыныш сезінесің. Себебі қазір кез келген жерде қауіпті. Кешкі сағат 9-дан кейін көшеге шықпаймын. Құқық қорғаушылар бүгінге дейін қаланың бірнеше мектебін аралап, түрлі дәрістер өткізген. Ата-аналармен де жұмысты жиелетпекші. Әсел Салимова, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Ақтөбе гуманитарлық колледжі студенттерге дуальдық оқыту жүйесімен білім бере бастады. Кітапхана ісі мектепке дейінгі тәрбие және оқыту мамандықтарының 50 студенті осы жүйе бойынша алғаш рет білім алады. Бүгін оқу орны мен облыстық атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы және қосымша әлеуметтік серіктестер арасында үш жақты келісімшарт жасалды. Білім алушылар енді өңіріміздегі кітапханаларда тәжірибеден өтеді. Дуалдық оқыту жүйесі дегеніміз бұл 30% жаңағы теориялық біліммен 70% кемінде өндірістік оқытуды айтамыз. Осы біздің бүгінгі келісімшарт негізінде биылғы мемлекеттік тапсырыс негізінде қабылданған бірінші курс студенттері 3 жыл бойы осы аталған мекемелерде тәжірибеден өтіп, артынан сол мекемелерге жұмысқа тұрады деп күтілуде. Студенттер тәжірибеден өту үшін Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапхана, Сағи Жиенбаев атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасы мен Нұрпейіс Байғайын атындағы облыстық балалар кітапханасы таңдалған. Колледжде 1500 студент 8 мамандық бойынша білім алады. Алдағы жылы білім ордасындағы бастауыш білім беру және мектепке дейінгі тәрбие және оқыту мамандықтарының орыс тобы дуальдық оқыту жүйесіне көшеді. Ертең шаһарымызда ауылдық округтердің күні өтеді. Тұңғыш президент атындағы орталық саябақта киіз үйлер тігіліп, ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі өтеді. Спорттың бірнеше түрінен сайыстар ұйымдастырылады. Сондай-ақ саябақта скейтборд және стритборд спорттарымен айналысатын жандар үшін скейт парк ашылады. Ақтөбе қаласының 5 селолық округінің қатысуымен, сол округтердің жақсы үздік деген шығармашылық ұжымдарының қатысуымен үлкен ауыл еліміздің алтын қазынасы атты фестиваль ұйымдастырылуда. Фестиваль аясында барлық өнімдердің, сонымен қатар жергілікті мына тауар өндірушілердің жәрмеңкесі ұйымдастырылуда. Соған байланысты Ақтөбе тұрғындарын тек қана осы фестивальді тамашалап қана қоймай, сонымен қатар көрмелерді тамашалауға, сонымен қатар жергілікті өнім шығарушылардың тауарларын, яғни ет, тағам, әртүрлі бағыттағы тағамдардың сауда жәрмеңкесін тамашалауға шақырамыз. Жұма күннің басы жаңалықтар осындай, алдағы демалыс күндеріңіз жемісті өтсін.